Көкірек толған қайғы кісінің өзіне де белетпейді. Бойды шымырлатып, буынды құртып, я көзден жас болып ағады, я тіл көзден сөз болып ағады. Қазақтар, Құдай, жас баладай қайғысыз қыла көр деп тілек тілегенін өзім көрдім. Онысы жас баладан гөрі өзі есті кісі болып, ескермес нәрсесі жоқсып, қайғылы кісі болғансығаны. Қайғысы не десең, мақалдарынан танырсың. Әуелі түстік өмірің болса, күндік мал жей. Өзіңде жоқ болса, әкең де жат. Мал адамның бауыр еті. Малдының беті жарық, малсыздың беті шарық. Ер азығы мен бөрі азығы жолда. Ердің малы елде, еріккенде қолда. Берген перде бұзар. Алаған қолым береген. Мал тапқан ердің жазығы жоқ. Байдан үмітсіз, Құдайдан үмітсіз. Қарның ашса, қаралы үйге шап. Қайраны жоқ көлден без, қайыры жоқ елден без деген осындай сөздер көп есепсіз толып жатыр. Бұл мақалдардан не шықты? Мағлұм болды. Қазақ тыныштық үшін, ғылым үшін, білім үшін, әділет үшін қам жемейді екен, мал үшін қам жейді екен. Бірақ ол малды қалайша табуды білмейді екен. Бар білгені малтыларды алдап алмақ, яки мақтап алмақ екен. Бермесе, оныменен жауласпақ екен. Малды болса, әкесін жаулауды да ұят көрмейді екен. Әйтеуір ұрлық, қулық, сұмдық, тіленшілік, соған ұқсаған қылықтың қайсысын болса да қылып жүріп, мал тапса жазалы демесек керек екен. Бұлардың жас баланың ақылынан несі артық? Бірақ жас бала қызыл ошақтан қорқушы еді. Бұлар тозақтан да қорықпайды екен. Жас бала ұялса, жерге ене жаздаушы еді. Бұлар неден болса да ұялмайды екен. Сол ма артылғаны? Қолымыздағыны үлестіріп таласпасақ, бізде өзіңдей болмасақ, безеді екен. Іздеген еліміз сол ма?